Мен Дербисалиева Камшат Ожырайқызы, 1985 жылы туылғанмын. Қазақстанның азаматымын. Менің ұлым Талипов Сәкен Талғат ұлы 17 жаста кәмелетке толмаған Өзбекстанның азаматы. Өзбекстаннан келді жақында. Мен өзім Өзбекстаннан көшіп келгенмін. 10 жыл шамаласып қалды. Менің ұлым жақында менің қасымда боламын деп осы екі аяқ болған келгеніме. Төрті күні балдармен киноға барамын деп шығып кеткен, байланыс болмай қалғандықтан сол жерде танысым көріп қалып, қызық көреміз деп келген. Акиметтің алдына дейін келген. Свет өшіп қалған екен, қайтып кеткен жұмысына. Осы жерде жүрген, чит ұстаған, дубинка ұстаған, оны мойындаймыз. Бірақ та балам бір жарымдарда жұмысында болған Розбакиевада. 5-нен бастап балам 13-не дейін жұмыста болған куәларым да бар. Камера, видео камералар да бар. Мен балам сол 1 февраль күні жұмыс істейтін орнынан шешесінен боқтап, ұрып соғып, кембішніктер алып кеткен. Кембі ұлттық комитет деп айтқан, сол алып кеткен. Ұрып алып кеткен видео камераларым да бар, видеоларым да бар. И көрген адамдар да бар. Шешесінен боқтап, қатты ұрып алып кетті деп. Үші күні соттан 1 сағат бұрын алып кеп, балама 380-нің 9-шы бабын қосып отыр. Полиция қызметкерін ұрды деген айыппен. Қазір СИЗО-да жатыр балам. 18-де. Балам мен жолығып атым, кеше жолығып келдім. 2 күн сайын сол ұлттық комитеттен келіп аттан осы жай гражданский формада келіп, айбыңды мойныңа ал, бәрібір 100% қамаласың, ешкім құтқара алмайды сені деп қорқытады екен. Балам айбын мойнына алған жоқ, алмаймын деп айтқан. Балама түсіндіріп кеттім. Істемеген ісіңді мойындама деп. Балам айтыпты, мені ұратын болсаңдар, мамама айтам, журналистерге айтады, сіздердің актеріңіз тауып, мамам сіздермен шұғылданады деп айтыпты. Мен сеземін баламды ұрған. Мен ұрғанда өткенде мен үстілерінен жазып жібердім, соғанға дейін ұрды, одан кейін тоқтатты деп ойлаймын мен ұрғанын. Өткенде балам кеше барсам түрі жақсылау, алдына барғанда беті ісіп кеткен болатын. Қолын ала алмай отырды басында. Кездесуге департаментке барғанда мына жерін ала алмайды. Алдында да былай кішкене ақса, кеше нормально жүр. Енді жас бала болғаннан кейін ұрған тез кетіп қалады ғой. Мына біз сияқты емес болады, тез кетіп қалады. Сол баламды кінәсіз, ешқандай дәлелсіз ұрып соғып ұстап отыр СИЗО-да. Кеше 14 күні сот болды, апелляциялық сот болды. Тағы 2 айға сол бұрынғы шешімді қалдырды тағы. Тергеушімен сөйлескім келмейді, мен тергеушімен жұмыс істегім де келмейді. Өйткені менің тергеушім, мен ешқандай қағаздарыңызға қол қоймаймын, 380-ді қосқан уақытта солай айттым, ешқандай қағазыңызға қол қоймаймын. Бұл кінәсіз, мен видеокамерамен көрдім, баламның ұрған жері жоқ ол жерде деп айтсам, сені не мінезім көрсетіп отырсың, аузыңды жап, аналық құқығыңнан айырамын сен балаңды, 100% сені бір қамаймын сенің балаңды 7 жылға деп айтып отыр. Мен тергеушімен жұмыс істегім келмейді. Тергеушімді ауыстырғым келеді. Бүгін сонымен айналысайын деп тұрмын. Адвокатқа мен ақылы адвокат жалға ақшам жоқ. Өзім пәтер жалдап тұрамын, жалғызбасты анамын. Үкіметтің адвокатын алдым. Ал адвокатым менде қолынан келгеннің бәрін істеп жатыр. Кеше сотта жылап жалынды. Ана ретінде сізден өтініш сұраймын, жіберіңізші деп. Жіберген жоқ, кепілге де шығарған жоқ, менің қарамағыма да берген жоқ. Өзбекстанға қашып кетеді деген немен шешімнің себебі солай екен. Мен айтам да, сонда сот, мен қарапайым адам, мен білемін. Шекарадан менсіз, менің сенім қатынсыз өте алмайды балам. Мен кепіл болып отырмын. Консулға бардым, хабарластым. Консулға барғаныма 10 күннен асып кетті. Кешегі 2-3 күн бұрын барсам, жауап әлі келген жоқ дейді. Но қарсылық нотасын жібердік деп айтқан. Сыртқы істер министрлігі растаған оны. 2 айдан арғада тағы 7 жылға қамаймыз деп отыр. Тергеуге дейін сот па, сонда мен өзім сот деген мен ондай істі бірінші рет басыма түсіпті, мен дұшпаныма тілемеймін ондай екенді құдайлығы. Сол үшін 2 айға дейін мен баламды ана жерде жатқызғым келмейді, ұрып соғып мойындатқызып тастайма деп қорқып тұрмын. Бірақ балама кеше айтып кеттім, мойындама ештеңкені. Біреу ұрып атса келді маған қорықпай айт. Мен халыққа жеткіземін, президентімізге айтамын, журналистерге айтамын, осылай баламды ұрып жатыр деп. Жарайды деп балама бәрін қағаз ұшқа бердім, қаншада келеді. Аты кім бәрін жазып қойды, қағаз ұшқа қолына ұстатып кеттім баламын. Балам жылайды кеше барса, мама алып кеттіңізші, мен дейді бір теңке істеп отырсам екен, мен ешкімді ұрған жоқпын ғой, қалай мені сонда ақтамақ қамап тастай береді. Менің кінәм жоқ мама, мен арым таза мама, менің мен ұрған жоқпын, ұрсам да өкінбеуші едім, ұрған жоқпын ғой, мен кінәм жоқ қой менің деп жылап отыр балам. Менің айтарым осы, құрметті президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы, сіз
sizден менин олума камилетке толмаган Өзбекстан азаматы Талипов Сакен Талгат улуна арашага түсүп чыгарууңузду өтүнүп сурайм. Баламдын кинаси жок, эч кандай кина тагып аткан айыптарынан эч кандай далил жок. Баламдын болочагын ойлоңуз, сизден өтүнүп сурайм. Балам али жаз, балам осы Казакстанымыздын болочагы жаз урпак, жаз урпактын осылай психологик күйүнө жол коймаңызчы, сизден өтүнүп сурайм. Бир ана ретинде сизден өтүнүп сурайм. Арашага түсүп менин баламды чыгарып берүүңүздү өтүнүп сизден сурайм.